aydın жүрегін растамаса да Алланың huzurunda шынайы иман келтірген болып саналмайды. Яғни тілмен айтмаса, жүрегімен растамаса, жүрегімен сенбесе, иман келтірген болмайды. Жүрекпен сенген болады. Иман келтіргендерін тілмен айтатын болса, мұсылмандардың арасында мұсылмандардың оған атқару керек болған кейбір міндеттері болады. Сол міндеттерден сол жақсылықтардан пайдаланады екен. Мысалы, дүниеде өлген кезде оны жуып, шайып, арулап, ақ батаға орап, кебіндеп, әлемді есін сеуіп, құрметпен оны шығарып салу. Бүкіл мұсылмандарды жинап, оның жаназа намазы оқу, оны арулап, апарып, құрметтеп апарып, жерлеу, және көрші болатын болса, мұсылман көршінің оған деген ақысы бар, жақсы қарым-қатынаста, жақсы мәміледе болу керек. Және оның шақырғанына бару керек. Көрші мұсылманын оған шақыру керек деген сияқты осындай мүмкіндіктерден, осындай жақсылықтардан пайдалана алады екен. Егер біз бір адамның мұсылман, ислам дінін қабылдағанын еститін болсақ, бүкіл өзіміздің асымызға, жеңілімізға, мұсылмандардың атқаратын шараларымызға, ойымызға болсын, некемізде болсын, кез келген жерге оны да мұсылман ретінде шақырады екенбіз. Және келген кезде арамызда болған жайып Алладан дұға болса, біз оның жаңағы мұсылмандық, мұсылманның алдындағы, көршінің алдындағы міндеттерімізді атқаруымыз керек болады деген. Тілмен айтқан адам осындай міндеттерге ие болады екен. Ал егер ол мұсылмандығын іштей жасырып жүрегімен ғана иман келтіріп, осы ислам соңғы дін, осы ислам таза дін, осы ислам ең жақсы дін деп иман келтірсе, бірақ айтпаса, бірақ оның мұсылман екендігін ешкім білмейді. Жаңағы міндеттерді атқару керек екендігін ешкім білмейді. Сонда біраз нәрседен махрұм қалып қояды екен құрметті жамағат. Құрметті жамағат, иман дегеніміз осы екен. Алла тағала ниеттерімізді қабыл етсін, Алланың дініне басып кеткен адамдар